Мен Шарапат Тілдазере, Нығметулла Кипаев атындағы мектеп гимназиясының 5 А сынып оқушысымын. Мен ұстаздар отбасында дүниеге келгенмін. Халқымызда іздеген жетер мұратқа деген дана сөз бар. Яғни, әр нәрсені білуге талпынып, мен де болашақта ұстаз болуды алдыма қойған жайым бар. Білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады. Нығметулла Кипаев атындағы мектеп гимназиясында 5 жылдың ішінде түрлі-түрлі байқауларға қатысып, өз бағымды сынап көрдім. Жамбыл облысы Байзақ ауданы Саркемер ауылы Кенен Әзірбаев атындағы балалар саз мектебінің қобыз, пианино аспаптарында ойнап үздік атандым. Әл-Фараби: шын білім анық ақиқат болатын білім. Жастар музыка фестиваліне қатысып, үздік өнер дипломымен марапатталдым. Бірінші халықаралық шыбыт шыны өнер фестивалінің көркем сөз номинациясында бірінші орын иегерімін. Аудандық тұғыры биік тәуелсіздік шығармасы бойынша 3-ші дәрежелі дипломмен марапатталдым. Көркемнің жарық жұлдызы өнер білім фестиваліне қатысып, бірінші орын иегері атандым. Білім жеңілмейтін қару, қараңғы түнде адастырмаш демекші. Еңбек етсең ерінбей, талабына сенемін, мақсатына жеткізер уақытына сенемін деп топ 100 байқауының қатысушыларына сәттілік тілеймін.